Мен Баркова Викториямын, 4 Б сынып оқушысымын. Мен осы ертегілер әлемінде журналынан бір ертегісін оқыдым. Ол «Аяз бен қоян». Бір күні Аяз бен қоян кездесіп қалыпты. Аяз мақтанды: «Осы орманда менен күшті ешкім жоқ, бүкілін жеңе аламын, сүмелекке айналдыра саламын». «Мақтанбашы, Аяз, жеңе алмайсың», – дейді қоян. «Жоқ, жеңе алмайсың, жоқ, жеңе аламын», – дейді қоян. Ал бәстесейік, ал бәстесейік, мен қайтсем де жеңемін, ал бәстесейік», – деп қоян келісе кетеді. Ал, балалар, осы екеуінен кім жеңгенін білгісі келсе, осы кітапты алып, осы журналды алып оқыңыздарға болады.